шаһар басшысы мұрат айтенов орталық қырғы базарға барып ондағы саудагерлердің тыныс тіршілігімен танысты азаматтармен сөйлесіп мәселелерін тыңдады сонымен бірге базар сыртындағы рұқсат етілмеген орындарда сауда жасаушы азаматтармен тілдесті бұдан алдың қала әкімі оларды қала әкімшілігінде қабылдап ретсіз сауданың заң бойынша жауапкершілігін түсіндіріп бірнеше ұсыныстар айтқан болатын базар сыртында шамамен жүзге жуық адам жеміс жидек киім кешек ет шұжық нан өнімдері мен сүт айран сатып сауда жасауда тұрақты түрде сауда жасаушы елу алпыс адам қалғаны басқа аудандардан келіп үй өнімдерін сатып кетеді бұл заң және санитарлық талаптардың бұзылуына алып келуде ретсіз сауда орындарын реттеу мақсатында әл фараби ауданы әкімі аппаратының мамандары мен жергілікті полиция өкілдері бірлесіп күнделікті рейдтік іс шараларды жүзеге асырады осы жылдың басынан бүгінгі күнгедн дейін 89 әкімшілік хаттама толтырылған оның ішінде 81 кез ескерту беріліп 8 іске айып бұл салынған жайма саудамен айналысушыларға қала әкімінің тапсырмасы бойынша базар ішінен әлеуметтік орын ұсынылды қала әкімі әрбір мәселенің тек саң аясында шешілуін қадағалауда ретсіз саудамен күрес жұмыстары жалғаса бермек